ешкімді қорқытқымыз келмейді. Әйтсе де, қуаңшылық жайлаған Маңғыстау облысында келер жылы мүлдем мал қалмауы мүмкін. Өңірдің шаруалары осыған алаңдап отыр. Өйткені жем мен шөптің жағдайы қазірдің өзінде қиындап барады. Үкімет бюджетінен берілетін субсидия малдың бір күндік азығына ғана жетеді дейді малшылар. Бұл қуаңшылықтан жаны қиналып арам қатқан малдардың өлексесі, ал құдықтың басына жете алмай жолда қырылып жатқандары қаншама. Жағдай дәл осылай жалғасып жем шөптен таршылық көре беретін болса, шаруалар келесі жыл Маңғыстауда мал тіптен қалмауы мүмкін деп болжам жасап отыр. Малға азық етіп беретін кебектің бір қабын шаруалар қазір 2300 теңгеге сатып алып отыр. Ал бұған дейін көктемде дәл осы жем 1300 теңгеден болған етті шаруалар. Ал үкіметтен бөлінген 1,9 миллиард теңге қаражат облыстағы тіркелген аналық мал басына үлестірілуі тиіс. Жылқы мен түйеге 9143 теңге, сиырға 9173 теңге, ал қой мен ешкіге 1915 теңгеден субсидия ретінде төленбек. Бірақ кей шаруалардың қолына бұл қаражат тие қоймапты. Оны я документ тапсырдық, бірақ олан әлі олақша келген жоқ. Олақша не болады? Бір күндік жемі? Қорымыз бітті, жем шөп сатып алдық, сатып алдық. Енді малымыз сатсақ, малымыз өтпейді. Арғылық кімге керек? Жем шөп қатты қиын болып тұр қазір. Әншейін шөп сұрамаймыз, үкіметтен әншейін жем сұрамаймыз. Ақшасына жем шөбін мол қылып тауып берсе, ақшасын алатын. Кеше мәшін жалдап Ақтөбеге барып шөп алып келдім. Жусан, еркек, боз дейтін жөп таңдап тұрып алып келдім. 500 теңгеден алып келдім. Түгін. Жол шығымен 1100 теңгеге шығып тұр. Жаңағыдай транспортты көтеріп берсе, біздер ана жақтан шөп алып өзіміз алсақ. Шаруалар әкімдіктен 3 орам шөп берілгенін айтты, бірақ бұл бір орам малды асырауға жетпейді. Жерге шөп шыққанның өзінде маңғыстаулық шаруалар малдарына 1500 түк шөп азық керек дейді. Ал қорадағы төрт түлі қазіргі қуаңшылықта одан да көп азыққа мұқтаж. Облыстың ауыл шаруашылық басқармасы үкімет бюджетінен бөлінген субсидия тек бір реттік көмек екенін айтып отыр. Бізде енді қосымша қазір 2 миллиард бөлініп жатыр. Оның алғашқы жергілікті бюджеттен бірінші кезекте 600 миллион қазір міне уже қаражат дайын. Кездесуден бастап операторлар тағайындап, солар арқылы шөп дайындап әкеліп, бұл енді қорға дайындық. Біз оны әкеліп сразу халыққа ұсынбаймыз. Сонымен қатар 1,4 миллиард қосымша тағы бөлінеді. Қаражат малдың қыстық азығы үшін бөлінген. Осы қаржы есебінен өңірдің 5 ауданы мен 2 қаласынан мал азығының қорын жинамақ. Ал бұл жем шөп тек 100 күнге есептелген. Бұдан бөлек жергілікті бюджеттен тағы да қаржы бөлуді қарастырамыз дейді басқармадағылар. Махаббат Нұржанқызы, Мұхаммед Шаткан, Информ бюро, Маңғыстау облысы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информ бюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.